Ассаламу алейкум. Жетсу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Асыл Махметов. Алдымен аңдатпа. Алматы әлемдегі ауасы ластанған 25 қаланың қатарына кірді. Алып шахар аспандағы қорғасын қалыпты мөлшерден 530 есеге асып кеткен. Экологтар дабыл қағып отыр. Назарбаев Нұрсұлтанның нұрлы жолы қоғамдық бірлестік құрылды. Елбасы атын еленген ұйым немен айналыспақ? Жаңа жылдық сыйлық Талдықорғанда 88 отбасы баспаналы болды. Қоныс тойын тойлағандар кімдері? Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Қазақстан Халқы Ассамблеясы жылды қорытындылады. Бүгін Астанада Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіқалықованың қатысуымен Қазақстан Халқы Ассамблеясы жылын ұйымдастыру мен өткізу жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысы өтті. Жиында ассамблеяның 20 жылдық мерейтойы аясында Алматы облысында атқарылған шаралар туралы өңір басшысы Амандық Баталов хабарлама жасады. Комиссия мүшелері Жетісу өңіріндегі қоғамдық институт жұмысына жоғары баға берді. Биыл Қазақстан Халқы Ассамблея жылын жоғары деңгейде атап өтті. Барлық жоспарланған жұмыстар өз деңгейінде ұйымдастырылып, ел ішінде кеңінен қолдау тапты. Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова жыл бойы атқарылған жұмыстарға осылай деп баға берді. Республика бойынша 30 мыңға жуық іс-шара өткізілген. Алматы облысында аудандағы жұмыстарды есепке алмағанның өзінде халықаралық, республикалық, облыстық маңызға ие 1500-ға жуық шара болған. Мәселен, 1000 бала мәдени ағарту жобасына 50 мың бала қатысып, 7 адам қазақ тілін меңгерді. Менің Қазақстанның пойызының қабылдаулары мен қайырымдылық керуені де халық көңілінен шықты. Ал 20 қайырымды іс пен тайқазан акциясы 600-ге жуық елді мекенде өтті. 17 мың адамға 171 миллион теңгенің көмегі көрсетілді. Ассамблеяның 20 жылдығын үлкен табыстармен қарсы алды. Бұл жетістіктер мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың көреген саясаты мен көпэтносты халқымыздың ортақ жемісі деп білеміз. Елбасы айтқандай, ел бірлігі ең асыл қасиет, бірлік біздің туымыз. Келер жыл тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы. Біздің мақсатымыз халқымызды мақсатты бір мүддесі ортақ мәңгілік ел ету. Қоғамдық институт шет мемлекеттермен де байланысты нығайта түсті. Италияда, Қытайда, Кореяда, Ресейде ассамблея жұмысы насихатталды. Ал Жетісу жеріне Қытай Халық Республикасынан, Ресейден, Болгария мен Польшадан, Оңтүстік Кореядан делегация келіп, тәжірибе алмасты. Жалпы қазақ халқының бірлігі әлемдік қауымдастықта халықаралық эталон ретінде кеңінен танылды. Қазақстанда тұрған күрттерін 75%-ына астамы қазақ тілінде сөйлейді. Балаларымыз Қазақстанда тәрбие алып жасады. Біздің қауымдастығымыздың мүшелері әр қашанда республиканың районларында болып, ұлтаралық келісім, достық, бірлік, елбасымыздың саясаты бойынша, елбасымыздың Қазақстан халқы жолдауы, ұлттық мәдениет, бізде мәңгілік жел ұлттық планымыз, 100 нақты қадам, 5 институционалдық реформ туралы әр уақытта біз бұл жасадық. Ассамблея жылы аясында атқарылған жұмыстар келесі жылы да жалғасын табады. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай ұлтаралық татулық пен қоғамдық келісімге бағытталған жобалар мен қайырымдылық шаралар өткізу жоспарда бар. Қарлығаш Қайыпбекова, Сихат Қасиин, Жетісу телеарнасы, Астанадан. Хабарым жалғастырамыз. Алматы облысында жүргізіліп жатқан құрылыс жұмыстарында кемшіліктер көп. Әсіресе Еңбекші Қазақ, Іле, Қарасай, Талғар аудандары мен Қапшағай және Талдықорған қалаларындағы жағдай қиын. Бүгін өткен сәулет құрылыстың сапасына арналған жиында осы мәселелер айтылды. Мәселен, Еңбекші Қазақ ауданында 37 нысан құжатсыз салынған. Ал Іле ауданында 33,64 мың гектар жер мақсатсыз пайдаланылған. Сонымен қатар Қарасай ауданында биыл 17 тұрғын үй және 8 фундамент заңсыз бой көтерген. Бұл дегеніміз жергілікті атқарушы мемлекеттік органдардың заң бұзушылықтардың алдын алу бойынша жұмыстарының төмен деңгейде екенін көрсетеді. 2015 жылы Талғар ауданында жалпы 71 нысан құрылысы жүріп жатқан анықталды. Инженерлік инфрақұрылыммен қамтылған аумақтарда 15 тұрғын үй құрылысы рұқсатсыз салынған. Жиында автомобиль жолдары бойынша құрылыс нысандарының заң бұзушылықтары да қаралды. Айта кетейік, 2001-2014 жылдар аралығында облыстың 549 елді мекені құрылыс құжаттамаларымен қамтылған. Панфилов ауданының Жаркент Қорғас шағын агломерациясы аумағын қала құрылыстық жобалаудың кешенді жобасы облыстық мекемелермен келісімнен өтіп жатыр. Заңсыз құрылыссыз, заңсыз апсыз, халықтың кішкене көмектесіп,
бірақ бүгінгі мынау олқылықтар жіберген азаматтар, мен енді Дәркен, сен маған әр ауданның кеше айттым ғой, бәрін дайындап бер, қай ауданда қанша нарушение болды, біз енді жылдың аяғы келді, наказать етпесек уже болмайды. Алматы облысының тұрғындарына жағымды жаңалық. Енді өлкемізде заманауи сауда орталықтары, қонақ үйлер және мейрамханалар жолдың жиегінде бой көтермек. Автожолдың бойында салынатын нысандардың жобалары бүгін қала құрылыс кеңесінде талқыланды. Жиында 15 жоба қаралды. Оның 6-уы инвесторлық болса, 9-ы мемлекеттік болып отыр. Мамандардың мәліметінше, Қарасай ауданында спорт кешен құрылысына баса назар аудару керек. Және Талғар ауданындағы 225 пәтерлі тұрғын үй жұмыстары да назардан тыс қалмады. Үй құрылысының кемшіліктері айтылып, қайта түзетуге қайтарылды. Жалпы бұл басқосу өңірімізде 3-ші рет ұйымдастырылып отыр. Осы уақыт аралығында құрылысқа тапсырыс берушілерге тағылар сын азайып, ұсынылатын жобалар саны артты, дейді сала мамандары. Қала құрылыс кеңесінің отырысы болды. Бүгін әрине бір екі функционалдық жобаларды қараластырды. Бұл ең мәселе, үлкен мәселе мынау жаңағы жібек жолының көлеміндегі үлкен жаңағы автокөлік трассалары. Сол автокөлік трассаларының ішінде тағы да бір өндірістік, немесе логистик орталықтар болу керек. Ол қандай? Талдықорғандықтар үшін жаңа жыл қарсаңындағы тамаша тарту. Бүгін облыс орталығында бірден 88 отбасы баспыналы болды. Пәтер кілттерін тұрғындарға шаһар басшысы Бағдат Қарасаев салтанатты түрде табыс етті. Бұл бұрынғы Арман зауытының қаңырап бос қалған ғимараты болатын. Оны жергілікті билік биыл сәтімен пайдаланып, 470 миллион теңгедей қаржыға қайта қалпына келтірді. Ішін 88 пәтерге бөліп, енді міне баспана ретінде қала тұрғындарына беріп отыр. Қоныс тойын тойлаушылардың дені әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандар және зейнеткерлер. Қуанышқа бас қосып отырмыз. Баспана алу деген үлкен мереке. Облыстың басшысының арқасында Амандық Ғабасұлының осы салаға көп көңіл бөлінетінін өздеріңіз де білесіздер. Жетім балаларға ошақта 40 пәтер берілді. Соны жаңа айтып жатқан 100 пәтер Қарасай ауданында берілді. Осының барлығы бүгінгі күні экономикамыздың дағдарысқа қарамай өсіп жатқаны, елбасымыздың үлкен саясатының арқасында осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Осындай жақсылықтар көп болсын деген келеді. Қоныстарыңыз құтты болсын. Пәтер, қызы, Болабаева, Пияш, Ахметбай қызына табысталады. Ербол, Жеңіс ұлына табысталады. Жаңа жыл қарсаңында баспаналы болғандардың бірі зейнеткер Нүкен Ешжанов ақсақал. Жасы 90-ға таяған қария көптен күткен пәтеріне қол жеткізгеніне дән риза. Қартайған шақта кемпіріміз екеуміз осында үлкен қуанышқа кенеліп отырмыз, дейді. 12 немере, 11 шөберенің сүйікті атасы. 12 жыл болды тосқаныма осы бүгінгі күнді. Рахмет қаланың, облыстың әкіміне, сүйікті президентімізге дағдарысқа қарамай осындай жақсы жағдай жасап жатыр. Пенсиямызды азды көпті көбейтіп жатыр. Он жыл бойы пәтер кезегін күтіп, үйлі болғандардың тағы бірі Гүлнәр Оразбаева баласының мүгедектігіне байланысты баспанаға қол жеткізіп отыр. Жаңа жыл алдында тамаша тарту болды, дейді. Өйткені мерекені балаларымен бірге жалдамалы пәтерде емес, өз үйінде қарсы алмақ. Қуанышымда шек жоқ, бүгін екі бөлмелі пәтер алып отырмын. Барлық қуаныш иелерін бүгінгі қоныс тойымен құттықтаймын. Елбасымызға рахмет. Мынандай қазіргі дағдарыс кезінде баспана алу деген өте қиын. Соған қарамай елбасымыз халықтың жағдайын ойлап отыр. Пәтер беріп отыр. Өте ризамын. Осы күнге дейін жыл басынан бері Талдықорған қаласында 250-дей отбасы баспанаға қол жеткізді. Алдағы күндері тағы да 500-дей жанұя қоныс тойын тойлайтын болады. Думан Алтынбекұлы, Тимур Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Бүгін Талдықорған қаласының әкімдігі шаһарымыздың кішкентай тұрғыны Әлихан Абзалбекке жаңа жыл қарсаңында тосын сый жасады. Өздігінен жүріп тұра алмайтын Әлиханға қозғалысына қажетті құрылғыны сатып алуға қол ұшын беріп отыр. Жас бала дәрігерлердің өрескел қателігінен бүгінде сал ауруына душар болған. Арнайы құрылғы 1 миллион теңге шамасында тұрады. Санкт-Петербургтық профессорлардың айтуынша, ол оның ары-бері қозғалуына, кейін аяғына тұрып кетуіне көмектесетін көрінеді. Осындай қиын қыстау кезеңде жәрдемдескен қайырымды жандарға Әлиханның анасы мен апасы шексіз алғыстарын білдіріп жатыр. Бар тілеуі балаларының жүріп кетуі, дейді олар.
үлкен сумақшаға, енді әлі әр адам әлі кемейді ғой. Ойладық осы, қалай осы ходоновты алсақ екен. Бірақ қаражатымыз жетпеді. Областной әкімге, городской әкімге жазғанда бізге акиматтан звондады. Біз сіздің қатыңызды алдық деді. Осы қатыңыз бойынша біз көмектесеміз деп. Сонымен жаңа жылдың алдында осындай қуаныш ол бізге өте керек нәрсе ходонов. Өзге де ақпараттар жөнінде 25-ші желтоқсан адамзат тарихындағы ең қаралы күннің бірі. 1979 жылы тап осы күні Ауғанстан жеріне кеңес жауынгерлері аттанған еді. 9 жылдан астам уақыт жат жерде болған соғысқа 620 мың сарбаз қатысты. Соның 15 мыңдай қаза тапты. Арасында қазақтар да бар. Сондықтан жыл сайын 25-ші желтоқсанда еліміздегі Ауған соғысының ардагерлері бас қосады. Қарулас серіктерін еске алып, олардың рухына тағзым етеді. Бүгін Талдықорғандағы орталық саябақта осындай митинг өтті. Ауған соғысының ардагерлері жергілікті билік өкілдері мен оқушы, студенттер, интернационалист жауынгерлерге қойылған ескерткіш тақта алдына жиылып, боздақтарды еске алды. Ескерткішке гүл қойып, отаншылдық, ерлік тақырыбында ұлағатты сөздер айтты. Әлемде тыныштық орнасын, соғыс атаулы болмасын деген тілектерін жеткізді. Бүгінгі күнде боздақтарымыздың ескерткішіне гүл шоғын қоюға бүткіл қаламыздың Ауған соғыс ардагерлері мен әкімшілік бар, мәслихат бар, комиссариат бар, жастарымыз бар. Барлығы бір кісіде еске алып келіп жатырмыз. Ендігі жерде жастарымыздың құрбан боп кеткен боздақтарға құран бағыштап, тірілерге тек денсаулық, амандық тілейміз. Елімізде соғыс болмасын, елбасымыз аман болсын, жерімізде бейбіт болсын тілейміз. Алдағы мейрам күндері төтен жағдайлар саласының мамандары күшейтілген режимде жұмыс істейді. Қазір олар азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін мереке алды шаралар өткізіп жатыр. Қоғамдық орындар мен пиротехникалық бұйымдар сататын базарларды бірінші болып тексерілді. Оқу орындары да назардан тыс қалмады. Бала қауіпсіздігі басты назарда. Мамандар алдымен мектептерде болды. Білім беру мекемелерінде өрт қауіпсіздігіне жауапты қызметкерлер бар. Олардың жұмысымен танысқан төтенше жағдай қызметкерлері мекеменің эвакуациялау жолдарын тыңғылықты тексеріп шықты. Білім беру мекемелерін аралау барысында көптеген кемшіліктер табылып отыр. Олардың бір себепшілері пиротехникалық бұйымдар. Сондай-ақ шыршаға ілінетін электр көзіне жалғанған гирляндылар, арнайы сертификаттан өтпеген, қолдан жалғанған сондай кемшіліктер бар болып отыр. Бүгінге дейін талдықорғандық өрт сөндірушілер қауіптілігі жоғары саналатын нысандардың жартысынан астамын тексеріп шықты. Әсіресе отшашулар сататын орындар ерекше бақылауға алынған. Тексеріс барысында заңсыз пиротехника бұйымдарын сатқан 4 дерек анықталып, бүкіл тауар тәркіленді. Өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында төтенше жағдай қызметкерлерімен және де әкімшілік қызметкерлерімен қосымша 10 шақты рейдтік жұмыстар жүргізді. Рейдтік жұмыстар жүргізу мақсатында 4 адамнан заңсыз сақтаған пиротехникалық заттар тәркіленіп алынды. Қазіргі кезде процессуалдық шешімдер қабылдануда. Ары қарай процессуалдық шешім қабылданғаннан кейін алынған заттар жоюға жолданады. От шашуларды алмай тұрып, сатушыдан рұқсат қағаздарын талап еткен жөн дейді мамандар. Себебі сапасыз пиротехниканы қолдану қайғылы жағдайға душар етуі мүмкін. Төтенше жағдай және полиция қызметкерлерінің рейдтік шаралары мереке бойы жалғасады. Данияр Болысбекұлы, Антон Хатиновский, Жетісу телеарнасы. Кезек экономика жаңалықтарында сөз тізгінін әріптесім Алмат Хамитке беремін. Рахмет Асыл. Құрметті көрермендер, экономика саласындағы соңғы жаңалықтарды қысқаша үзілістен кейін баяндайтын боламын. Бізбен бірге болыңыздар. Қазақстан экономикасына қаржы құйғысы келетіндерге арналған тағы бір жеңілдік. Бүгін Астана қаласында инвесторлар үшін бір терезе жүйесі іске қосылды. Бұдан былай оларға 350-ге жуық мемлекеттік қызмет түрі бір жерден көрсетіледі. Құжатпен ары-бері сабылып қиналмайтын бол. Әзірге бір терезе жобасы елорданың екі халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс істеп тұр. Бұл жүйе енді жаңа жылдан бастап өзге де өңірлерде енгізілмек.
Қолдыраудан көз ашпаған қара алтын құны осы аптада аздап қымбаттады. Бүгін бренд маркалы мұнайдың баррелі бағасына $37.91 деңгейіне қалыптасты. Мұнайдың WTI маркасы $38.12 саудаланып жатыр. Жалпы соңғы 4 күн ішінде қара алтын $2 қымбаттады. Бұл болмашы ғана көрсеткіш. Алайда мамандар жақсылықтың жаршысы болып, мұнайдың қымбаттауы әлі де жалғасады деп үміттенеді. Ақшта 40 жыл бойы мұнай экспортына салынған тыйым жойылып, алғашқа келісім шарт жасалды. Қаңтар айында Техастағы Хьюстон терминалында өндірілген 600 мың баррель мұнайы американдық Enterprises Production компаниясына беріледі. Аталған компания басшылығы бұл өте жақсы бастама болды дейді. Себебі қара алтын экспортына салынған тыйым күшін жоюы ел экономикасының өсуіне ықпал етеді. Жаңа жұмыс орындары ашылып, энергетикалық қауіпсіздік артады. Ал Түркменстанда доллар мен евро сатып алудың жаңа ережесі енгізілді. Енді Ашхабад тұрғындары валюталарды сатып алу үшін банктен арнайы талон алады. Валюталық арналған талондар банк картасы сияқты болады. Онда ақшаны қай жерден сатып алуға байланысты банк филиалы мен уақыты көрсетіледі. Доллар мен евроны сатып алуға арналған талондар да банк береді. Биыл Түркменстан ақшасы әлсіреуіне байланысты халықтың долларға деген сұраныс артқан. Осыған орай ұлттық банк 1-желтоқсаннан бастап елдегі барлық айырбастау пункттерін жабу туралы шешім қабылдады. Шешімге сәйкес айырбастау операцияларын тек банктегі қызмет көрсету орталықтарында, бас кеңселерде, коммерциялық банк филиалдарында жүзеге асыруға болады. Хабар соңында әдеттегідей валюта бағамымен таныс болыңыздар. Бүгін ақш долларының сатып алу бағасы 327 теңге 51 тиын. Сату 329 теңге 49 тиын. Ал евроны сатып алу 358 теңге 5 тиын болса, сату 361 теңге 75 тиын. Ал ресей рублі 4 теңге 45 тиын, сату 4 теңге 75 тиын. Құрметті көрермендер, бүгінге осы. Қорытынды жаңалықтар топтамасын әріптесім жалғастырады. Асыл. Рахмет, Алмат. Ал біз хабарымызды шетел жаңалықтармен жалғастырамыз. Еуропада Рождество мерекесі басталды. Ал Чили студенттері тегін білім алатын болды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Европада католиктердің Рождество мерекесі басталды. Үлкендер бір-біріне ізгі ниеттер мен тілектер жолдаса, балалар жағы шырша асынан сыйлықтар алып, төбелері көкке жетіп жатыр. Негізінен Европада Рождество отбасылық мереке болғандықтан, оны көшеде думандатып қарсы алу таңсық нәрсе. Ал Бельгияның Антверпен қаласында керісінше мейрамға байланысты музыкалық шеру ұйымдастырылады. Жергілікті радиолардың бірі ұйымдастырған шараға ондаған мың адам қатысты. Олар ертегілердегі сүйікті кейіпкерлерін қарсы алып, мереке ән шашуды тамашалады. Чилиде енді барлық мемлекеттік университеттер тегін білім беретін болды. Сәйкес заң жобасы келер жылы күшіне енуі тиіс. Нәтижесінде әлеуметтік жағдайы нашар 178 мың студент ақысыз оқитын болады. Бұл жүйеге жекеменшік жоғары оқу орындарда қосылуы мүмкін. Тек ол үшін нақты талаптарды орындауы керек. Жалпы ел президенті Мишель Бачелеттің жоспары бойынша 2020 жылға дейін Чилидегі жоғары оқу орындарының барлығы тегін білім беру жүйесіне көшуі тиіс. Сиясы кеппеген жаңа заңды ел тұрғындары қуана қабылдаса, оппозиция өкілдері сынап отыр. Индонезияда Рождество және жаңа жыл мерекелері кезінде лаңкестік әрекеттер ұйымдастырмақ болған 11 адам қолға түсті. Олар шіркеу, полиция бөлімшелері мен қарулы күштер командалық бекеттерінде өздерін жарып жіберуді жоспарлапты. Жалпы мереке күндері Индонезияда қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін 28 мыңға жуық күшті құрылым өкілдері тартылды. Елдегі стратегиялық маңызды нысандар мен әуежайларда күзет күшейтілді. Аргентина мен Парагвайда толассыз жауған жауын мен дүлей дауыл 5 адамның өмірін қиды. Аргентинада бірнеше өзен арнасынан тасып 20 мыңнан астам тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Ал Парагвай астанасында 125 мың адам жарықсыз отыр. 90 мың тұрғын үйлерін тастап шыққан. Су тасқыннан жапа шеккен халық саны 130 мыңға жетіп отыр. Табиғаттың тосын мінезінен көршілес Уругвай мемлекеті де шығынға батты. Топан судың кесірінен 5500 адам қауіпсіз жерге көшірілген. Айгерім Серқанқызы, Жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, Қазақстанда 8 жылда 1 миллион 700 мың сырқат анықталды. Ал Алматы қаласы әлемдегі ауасы ластанған 25 қала қатарына еніп отыр. Республикадағы осы және өзге де маңызды ақпараттармен тілші таныстырады.
Парламент Сенатының 2015 жылдағы соңғы отырысы өтті. Палата спикері Қасым Жомарт Тоқаев бил атқарылған шаруаларды електен өткізді. Соңғы 12 айда Сенат 167 заң жобасын қабылдаған. Олардың басым бөлігі нұрлы жол бағдарламасымен 100 нақты қадам ұлт жоспарын құқықтық жағынан қамтамасыз етуге бағытталғанын атап өтті. Ел медицинасы қауіпті дерттерді ерте анықтауға бейімделіп келеді. Соңғы 8 жылда скринингтік зерттеу арқылы 1 700 000 адамның түрлі ауруға шалдыққаны дергезінде анықталған. Олардың 1 200 000 астамынан қан айналым жүйесінің ақауы, 184 000 жатыр мойын ісігі, 300 000 астамы сүт безі ісігі, 34 000 қант диабеті, 20 000 глаукома және 5 000 қатерлі ісік белгілері анықталған. Жалпы күні бүгінге дейін ел азаматтарының 70% скринингтік тексеруден өткен. Айта кетейік, скрининг аурудың белгілері байқалмайтын кезеңде сырқатты алдын ала диагностикалауға мүмкіндік беретін медициналық зерттеу түрі. Алматы әлемдегі ауасы ластанған 25 қала қатарында. Табиғат тазалығын уайымдайтын қоғамдық ұйымдар мәліметінше қаладағы шаң тозан қалыпты мөлшерден 30, көмірсутек оксиді 15, ал қорғасының ауадағы мөлшері 530 есе артық. Ауаны жақсарту үшін ең бастысы көлік ағыны мен энергетика нысандарының екі жүйеге тигізер зардабын азайту керек, дейді экологиялық ұйым өкілдері. Күнделікті қала көшелерінде 700 000 таяу көлік жүйткиді. 1 000 автокөліктен ауаға 3 000 зиянды көміртегі оксиді тарайды екен. Бұдан былай инвесторларға мемлекеттік қызмет бір жерден көрсетіледі. Бүгіннен бастап Астана қаласындағы халыққа қызмет көрсету орталығында пилоттық жоба іске қосылды. Бір терезе қағидасы бойынша инвесторларға 350-ге жоқ мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Ал мекеме қызметкерлері ағылшын тілін білуге міндеттеледі. Әзірге бір терезе жобасы елорданың екі халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс істеп тұр. Бұл жүйе енді жаңа жылдан бастап өзге өңірлерге де енгізіледі. Айгерім Серкқанқызы, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда қылмыстық жауапқа тартылған немесе түрмеде отырып шыққан ішкі істер бөлімінде тіркеуде тұрған азаматтарға әлеуметтік құқықтық көмек көрсететін пробация қызметі жобасының қорытындысы бойынша баспасөз конференциясы өтті. Бұл мемлекеттік тапсырманы Талдықорған қалалық жұмыспен қамту қоры ішкі саясат бөлімінің қолдауымен жүзеге асырды. Осы жылдың өзінде қоғамдық ұйым 10 семинар тренинг өткізді, арнайы ақпараттық үнпарақтар шығарды. Осы тақырып бойынша методикалық жәрдемақы берілді. Шартты түрде сотталған 10 адам жұмыспен қамтылды. 50-ден астамы құқықтық кеңес алды. Сонымен қатар емделуге әлеуметтік құқықтық қолдау, білім алуына, жұмыспен қамтылуына, құжаттарын жасауға келгендерге көмек көрсетілді. Қазақстанда пробация қызметі құрылуының негізгі мақсаты қылмыстық заңнаманы және қылмыстық атқару жүйесін ізгілендіру. Бұл тек біздің елде ғана емес, бүкіл әлем бойынша өзекті. Қоғамдық ұйымдар мемлекеттік органдармен қосылғанда сотталғандар және сондай топтармен жұмыс нәтижелі жүрет. Бұл жоба бойынша заңгер, кеңесші, психолог кеңесші, әлеуметтік жұмысшылардың әрбірі келген клиенттермен жеке жұмыс істеді. Бізге келген адаммен арнайы жоспар құрылып жұмыс жасалады. Сондай ақ алдымызға мақсат қойылып, осы бағдарлама бойынша шешу жолдары іске асады. Назарбаев Нұрсұлтанның нұрлы жолы. Бүгін осылай аталатын республикалық қоғамдық бірлестік құрылды. Ұйым елбасының жазған кітаптарын өзге тілдерге аударуды ұйымдастырмақ. Әрі ұлт көшбасшысының тәлімді туындыларын жоғары оқу орындарында оқытуды ұсынбақ. Бірлестік жетекшісі Әнуар Қабдоллаұлының айтуынша, қазір күнге дейін елбасының 30-ға тарта кітабы жарық көрген. Болашақта оның барлығы бір жинаққа топтастырылады. Тек топтастырылып қоймай, еңбектерге қатысты ғылыми зерттеулер жасалмақ. Бұл жұмыстарға еліміздің меценаттары көмектесетін болады, дейді ұйым жетекшісі. Қоғамдық бірлестік негізінен жаңағы елбасымыздың осы жасампаз туындыларын Назарбаев Нұрсұлтанның нұрлы жол деген бір томға жинақтау және осының туындыларын жаңағы шет тіліне аудару. Одан кейін жаңағы елбасымыздың осы туындыларын терең зерттеп, оны оқулықтарға айналдырып, жоғары оқу орындарында оқулыққа енгізу. Таулы Талғар ауданының көзі мен құлағы һәм тілі болған аудандық Талғар газетіне 80 жыл толды. Осы мерейтойға орай бүгін басылым ғимаратында салтанатты шара өтті. Апталық басылым 1935 жылы 15 мамырда Талғар ауданы құрылған күннен бастап шыға бастады.
әуелгі кезде «Коммунизм жол» деп аталған газет 1962 жылдан 1992 жыл аралығында «Алатау жұлдызы» деген ныспымен оқырманға таныс еді. Сол кезде облыстағы мерзімді басылымдар ішінде таралым ең көп газетте сол болатын. Бүгінде ауданның қоғамдық саяси, экономикалық, әлеуметтік, мәдени, рухани айнасы болған апталық қазақ және орыс тілдерінде қатар шығады. Күнделікті қоғамда болып жатқан маңызды оқиғаларды қалт жібермей, оқырманға уақытылы жеткізіп тұратын талғардың тарихы терең. Газеттің 80 жылдығына орай ұжымды ардагерлер, журналистер мен аудан әкімінің өкілдері құттықтады. Бүгінде апталық басылымда 12 адам жұмыс істейді. Жалпы таралымы 7000 данаға жуық. Бұл газет кезінде бүкіл 15 одақтас республиканың ішінде жыл сайын Ульянов атындағы сыйлықты жеңіп алады. Бүкіл облыстағы емес, бүкіл осы республикадағы кейбір тәжірибе алмасу журналистердің несі осы кеңесі өз жүрді өтеді. Сондықтан да мен осы газетте жұмыс істегеніме мақтанамын әрқашан. Өйткені мұның тарихы терең, мәні зор, талай-талай уақиғаны өтті. Шетелге демалуға шыққан кезде роумингті қалай үнемдеуге болады? Жаңа жыл қарсаңында Кселдің ұялы байланыс операторлары роумингке қоңырау шалу атты тиімді акциясын ұсынады. Бұл қызметті актив абоненттері де пайдалана алады. Жаңа жылдық мереке күндері таяу және алыс шетелге барып, демалысыңызды өткізу үшін ең жақсы уақыт. Осы кезде байланыс қызметі өте қажет. Роумингті қалай үнемдеуге болады? Әлемнің 181 еліндегі 396 операторы Кселл абоненттер үшін бұл қызметті әлемнің 107 еліндегі 228 ұялы байланыс операторы ұсынады. Кселл және актив абоненттері үшін шетелде 70-тен аса елде кіріс қоңыраулар құны бар жоғы 50 теңге тұрады. Екіншіден роуминг қоңырау шалу науқаны бойынша 1 минут бар жоғы 50 теңге тұрады. Және ол 70-тен аса елінен Қазақстанға қоңырау шалуға болады. Сонымен қатар Қазақстанға орналасқан абоненттер үшін ол қызмет тегін болады. Және бұл науқан Кселл және актив абоненттеріне үшін арналған. Сондай-ақ әлемнің 40 елінде супер-роуминг акциясы бойынша 39 теңгеге қоңырау шалып қабылдауға, СМС жіберуге және интернетке де шығуға мүмкіндік бар. Ал интернетті белсенді қолданатындар үшін ұшқыр роуминг науқаны ұсынылады. Осы қызмет аясында 499 теңгеге күнделікті интернет пакеттің 20 мегабайтын немесе 1990 теңгеге 100 мегабайт интернет көлемін алуға болады. Бұл акция актив абоненттеріне ғана арналған. Актив Кселл абоненттері роумингта қызметін телефон, ялы телефон арқылы қостырып алына болады. Немесе 33-30 номеріне СМС жіберу арқылы қостырып алына да болады. Және роумингтегі теңгерімізді толтыру үшін ipay.kcell.kz сайтыңызға кіріп, немесе ipay.active.kz сайтыңызға кіріп, толтырып алуыңызға болады. Қазкоммерцбанк картасының иесі болсаңыз, өзіңіз www.homebank.kz сайтыңызға кіріп, толтырып алуыңызға болады. Ал саяхатқа жиі шығатындар үшін Кселл компаниясы роуминг клуб атты бонустық бағдарламасында ұсынады. Сонымен байланыс операторларынан телефонға қалай роумингті тиімді пайдалануға болатыны жайлы СМС хабарландыруменен танысу үшін де жағдай жасалған. Олардың айтуынша әлемнің 6 елінде сим-картаны ауыстыруға мүмкіндік бар. Ал басқа елдерде Кселл мен актив абоненттеріне қызмет ететін орталықтарға баруға тура келеді. Руза Дүсебаева, Сихат Ыбышев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда үстел теннисінен Сүйінбай Аронұлының 200 жылдығына арналған республикалық турнир басталды. Жарысқа еліміздің 8 облысынан келген 50-ден астам спортшы қатысып жатыр. Мұнда жастармен қатар ардагерлер де бақ сынауда. Ұйымдастырушылардың айтуынша жарыстың басты мақсаты үстел теннисін дәріптеу, салауатты өмір салтын ұстануға шақыру және шеберліктерін шыңдауды көздейді. Жарыс қорытындысы ертең шығады. Жалпы Қазақстан республикасында осы бұрынғы жылдары Алматы қаласы және Қарағанды облысының командалары осы спорт түрінен алдыңғы қатарда болатын. Қазіргі таңда ол үздіктер қатарынан оңтүстік Қазақстан облысы, шығыс Қазақстан және Алматы облыстары үздік бестіктің қатарына ілінуде. Редакциямызға бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Эфирде келесі сөзгенше сау болыңыздар.